Учебный центр «Лондон» вновь объявляет набор на курсы английского языка. Все уровни обучения для взрослых и детей. Занятия по самой эффективной британской методике. Преподаватели, прошедшие стажировку в Англии, и еще больше комфорта в 4 филиалах по городу. Хочешь знать английский? Лондон рядом. На ДСК в 12-м микрорайоне, на ОБЛГАИ и в районе Батыс-2, напротив Назарбаев интеллектуальной школы. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы және де мен Алиса Аманова. Рика телеарнасы сіздерге 12 сәуірде болатын мәдени іс-шаралар мен премьералар туралы ақпарат ұсынады. Облыстық руханият музейінде сағат 12:00-де халық шипагері сынықша Сүлеймен Қарабалаұлының туғанына 110 жыл толуына орай киелі адам атты тарихи танымдық кездесу өтеді. Тахау Ахтанов атындағы облыстық драма театрының қазақ труппасы Нұрлыбек Жұбатқанның «Командос» қойылымына шақырады. «Локомотив» кинотеатры барша ақтөбеліктерді қаламыздың ең үлкен киноэкранынан жаңа фильмдерді көруге шақырады. Арнайы жеңілдіктерді де жіберіп алмаңыздар. Мысалы, дүйсенбі күні ғашықтарға арналған күн, яғни бір билеттің бағасына екі билет алуға болады. Сейсенбі студенттерге арналған жеңілдіктер бар. Сәрсенбі күні ересек адамдарға арналған билеттердің барлығы 800 теңгеден. Біздің мекен жайымыз Уәлиханов көшесі 35-ші үй, байланыс телефондарымыз 21-50-37. Локомотив кинотеатрындағы жаңа туындылар туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Ути красивы» фильмы. Комедия жанрында түсірілген фильмде әйгілі Морган Фриман, Майкл Кейн, Алан Аркин ойнайды. 70 жасқа жақындаған зейнеткерлерді көрсеткен фильм кейіпкерлері Нью-Йорк қаласының тұрғындары. Олар өмірдің қызықсыз өтіп жатқанын сезіп, жастық шақтағы армандарына қол жеткізуге бел буады. Кейіпкерлер Лас-Вегас қаласына барып, сауық сайран құруды армандайды. Ол үшін қомақты қаржы керектігін түсінген зейнеткерлер банкты тонауды жоспарлайды. Кейіпкерлеріміздің жоспары іске асатынын біліңіз келсе, киноны тамашалауға шақырамыз. Пробный заход. Еще никто не уходил отсюда с окорочком в штанах. Я больше не понимаю этот мир. Что ты сделал с Синди? Она стала похожа на колумбийского наркокурьера. Мы ездили в Рино и ели как короли. Мы и есть короли. До сих пор. Эдди и джентльмены. Назарларыңызға облыс аумағындағы 12 сәуірге арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы 6 градус жылы, жауын шашын болады деп күтілуде. Алғада жауын шашынсыз 4 градус жылы болады. Хромтауда күн бұлтты 2 градус жылықты көрсетеді. Күн бұлтты, қар жауады деп күтілуде. Батамшада ауа температурасы 2 градус жылықты көрсетеді. Күн жауын шашынды болады. Және Шалқар ауданында күн 19 градусқа дейін жылынады, жауын жаумайды. Рика телеарнасы ауырай қандай болмасын, сіздерге жақсы көңіл күй тілейді. Сіздермен болған мен Алиса Аманова, келесі жүздескенше. Учебный центр «Лондон» вновь объявляет набор на курсы английского языка. Все уровни обучения для взрослых и детей. Занятия по самой эффективной британской методике. Преподаватели, прошедшие стажировку в Англии, и еще больше комфорта в 4 филиалах по городу. Хочешь знать английский? Лондон рядом. На ДСК в 12-м микрорайоне, на ОБЛГАИ и в районе Батыс-2, напротив Назарбаев интеллектуальной школы.